kaldınız mı? Sonda karanızlar bir günü bir meşitte imekin Jumada kabarlaydı. Kürmetli jamaat. Kuday kalasa jana meşittin proyektsin sızıp atırmız biz. Soğan kömek desem degen adamdar bolsa Jumadan keyin bizge jolgınızdar deydi oy. Ketti ma? Sedette bir jigit keledi Juma bitkenden keyin emeke osı nomerge kabarlasın işte kuday kalasa dep kolga urup ketedi o bulay. Kolda nomer, telefon nomer eken. Sedette emekeng bunu kimge beredi? Naibka beredi desiñizdir. Naib imamga beredi. Kız kömekçisine beredi de. Mana nomerge zvondaş osı kömektesed dep adam aytdı. Sonra naib imam jarıktık telefonda aladı. Zvandaydı o. Zvandasa alo, zdravstvuyte dep aytat dey ar jağında telefondar. Oy be, zdravstvuyte degen qalay bol? Assalamu aleykum, osunday biz meşitten xabarlasıp turadık dese. Tıngdıngdıng dep tastaş berdi telefondı. Ha, mana qızıq boldı o dep. Sonra imam, naib imam jan qarasa qaytadan zvandap turdı ja nomer. Sütü telefonu kötesi sizler ne mesele boyunca osunday meşit salayın deyip atırdı ja aytqan qoy endi. Onday bolatın bolsa osunday osunday adreske kelingir deyip aytdı da. Telefon tastap jibirdi deydi. Sonra bu qızıq boldı endi. Ja orusça aytıp atadı da men jetse almaydım orusça. Здравствуйте ondan deyip aytadı o. Süt şaqırat jağanı ertengine imam men naib imam jağa körsetilgen adreske proyektini alıp baradı o. Бұл екеуі барса, бір қап-қара джипке, бұл анда қиылыс екен да, дадай, переулк дейді ғой. Сонда қиылыста тұрса екеуі, қап-қара джип келді, қолдарына проектісін көрді, отырыңдар машинаға деген дейді. Машинаға отырғызда екеуін көзін байлап тастаған ғой. Ой ба, енді не ойлайсың ал? Екеуін көзін байлады дейді. Бір жаққа қарай алып барады дейді. Жобасын біліп отырды дейді. Наиб имам, имам айтып отырды. Бір кезде бір гараж ашылған сияқты болды дейді ғой. İşine kirdik, sütüp maşinanı sürdük, kapkara garaj svetli, jaktan jürgen, biz oturduk deydi, al gerek kıladın bolsa. Bastaldı kızık. Sütüp de kren açke giyken jigitler kara kostümdegi jügür jür deydi aynalamızda. Bir kezde jaq, bir top, üç top jigit kirdi deydi o. Kapkara padval, bir kateşdin padvalı. Sütüp jaqa otursak, ana jigitler kirip kirdi deydi işke. Al, кеше қайсысың звондаған деп айтты ішіне біреу. Ойбай. Имам, наиб имамға қарайды дейді былайша. Наиб имам мен звондадым деп айтады дейді. Номерді кімнен алдың десе, наиб имам имамға қарайды дейді. Осы кісі берді деп. Бұл кісі айтады, ойбай маған біреу жұмада жабыстырып кетті қолыма деп айтады дейді. Қолыма беріп кетті былай номер, осы номерге хабарласты. Так, сіздерде не проблема деп айтады дейді. Біз сол мешіт салайық дегенбіз ғой деп. Аналар орысша сөйлеп жатыр енді. Мешіт салайық дегенбіз, сонымен звондағанбыз деген ғой енді. Қане мешіттің проектісін беріңізші деп айтады жаңа жігіттер. Мешіттің проектісін көрсе, мешіт шағын кішкентай мешіт екен да. Қасында ешқандай паркинг жоқ, машина қоятын, е жарық дұрыс қойылмаған. Сонымен жаңағы жігіттердің біреуі айтады дейді ғой. Так мына мешіт кішкентай. Имакия деп айтады дейді да. Мына мешіт кішкентай. Бұны үлкейту керек. Еще қасына паркинг қою керек, қазір намаз оқитын адамдар көп. Жұмаға келгенде сыймай қалады. Сосын освещение мықты болу керек. Түнде де бір жерде балалар ойнайтындай қасына паркі болу керек мынадай. Депті қасындағы сметчик айтты дейді, осыны есепте деп айтты дейді. Ал мына екеуі шок қой жаңа имам мен наиб имам көз банкі. Не болып жатыр ол үшін, қай жаққа кеттік біз. Сонымен аналар есептетті де, осындай осындай миллион доллар деп айтты дейді. Қойшы. Сөйтті де, Емеке, сіз мына проектіні алып кете беріңіз, біз мына новый проектімен саламыз мешітті. Ертең біздің проектіні жібереміз, үй шотқа ақша түседі, ертеңнен бастап кете беріңдер мешітті деп айтады дейді. А? Сөйтті де екеуін көзін байлады да бағана бере оқа кетті дейді ол. Емекең мен наиб имам шок. Не істейміз? Сонымен ертеңнен жаңағы шотқа ақша түсіп тұр дейді ол. Бір мешіттің ақшасы түсіп тұр дейді, ал керек болатын болса. Сөйтсек ол оқиға вообще басқаша болған екен ғой. Мына жаңағы жігіттер бар ғой, жаңа жігіттер, бұлар тендермен айналысатын бауырлар екен ғой. Мықты тендер түскен ғой Алланың қалауымен. Енді біз бір жақсылық істеуіміз керекпіз деген ғой. Ішіндегі жаңағы толковый жігіт болады ғой енді былай. Біз бір жақсылық істеуіміз керек деген кезде тырың деп жаңағы звонок келген екен ғой. Сөйтіп көтерсе, бұл мешіттен еді, сол номерді бермеді деп айтады дейді ғой ар жағында. Сонымен таста жібереді де, құдай жіберді өзі деп айтады дейді жаңағы бала. Құдай өзі жібердім десі дейді.
Сүйтіп бұл қайттан звондайды да, анаған адрес шақырады ғой. Адресті айтып шақыртады да, сөйтсек Найиб имам картоп жарған екен ғой. Найиб имам телефонды теріп отырып, ең соңғы 9 мен 6-ны шатастырып алған екен ғой. Вообще басқа біреуге түсіп кеткен ғой номер. Дым қатыс жоқ. Ана кісі басқа адам да, жаңа номер беріп кеткен кісі. Сонда көрдіңіз ба? Кімге бұйырып тұр? Ана кісіге жақсылық жасау бұйырып тұр да. Міне Алланың хикметі даналығы осындай. Алла кімге жақсылық жасауды нәсіп етеді, сол істейді екен ғой.